Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғысқызы. Сенім клиникасында эндовиди хирургы, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары санатты дәрігер Ерғалиев Аслан Есенғалиұлы гинекология, хирургия, урология бойынша лапароскопиялық операцияларды орындайды. Операциялық бөлмелер соңғы үлгідегі медициналық құралдармен жабдықталған. Тәулік бойы қадағалау, ыңғайлы бөлмелер, әр пациентке жеке көзқарас. Қосымша ақпарат алу үшін 41-51-51-8-702-267-43-93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. 18 тамыз күні сағат 14:00-ден 19:00-ге дейін салауатты өмір салты және спорт алаңына келіңіз. Алатау сауда ойын сауық кешені қала тұрғындары мен қонақтарын бір күндік фестивальге шақырады. Кіру тегін. Фестиваль бағдарламасында киім және құрал жабдықтар, спорттық тамақтану көрмесі, ең сәнді және танымал пәндер бойынша жарыстар мен мастер-класстар, сертификаттар мен жүлделер ұтысы. Сондай-ақ спорттық және фитнес клубтардың үздік мамандарының сабақтары өтеді. Өтетін орны Алатау сауда ойын сауық кешені, мекен жайы Сәңкібай Батыр даңғылы 14/1. Байланыс телефондары 8-702-706-77-11. Толық ақпаратты Алатау Ақтөбе инстаграм парақшасынан ала аласыздар. Алдағы 3 жылда бақытты отбасы бағдарламасымен пәтер беріледі. Жаңа үйлердің бәрі Нұр Ақтөбе ықшам ауданында салынып жатыр. Мемлекеттік бағдарлама арқылы пәтер алу үшін құжаттар электронды түрде қабылданады. Бұл ашықтықтың кепілі болмақ. Пәтер сатып алушы өтінішінің үйінде отырып электронды түрде береді. Баспана KZ сайтынан Ақтөбе облысын таңдап пәтерді қарауға болады. Қабаты, аумағы шығады. Өтініш берген соң 5 күнде құжаттарды банкке тапсыру керек. Пәтерді таңдаған соң төлем қабілеті расталады. Егер ұнамаса, кез келген уақытта бас тартуға болады. Ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік бағдарламамен 8 мердігер үй салып, пәтер ұсынып отыр. Қазір сайтта бір бөлмелі пәтер құны 5 миллион теңгеден басталған, ал 3 бөлмелі пәтерлердің бағасы 9 миллион теңгеге жетті. Ақтөбеде Харекет қорының дәмханасы ашылды. Мұқтаж жандарға баспана сыйлап жүрген қор ұжымының бұл екінші қайырымдылық дәмханасы. Алғаш Атырау қаласында ашылған тамақтану орны болашақта еліміздің түкпір-түкпірінде жұмыс жасайды деп жоспарлануда. Харекет дәмханасында келген әрбір адам қайырлы іске үлес қосады. Себебі дәмхана көрсеткен қызметтен түсетін қаражат мұқтаж жандарға баспана алып беруге жұмсалады. Естеріңізге сала кетейік, 1000 теңгемен баспана ұранымен игі істі бастаған қор ұжымы қазіргі кезеңге дейін мұқтаж жандарға 123 баспана алып берген. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданда жаңбыр жауады. Күндіз 23, түнде 13 градус. Алғада күн жауын шашынды, температура көрсеткіш. Күндіз 22, түнде 11 градус көрсетеді. Хромтау ауданда күн құбылмалы. Термометр бағаны күндіз 22, түнде 10 градус жылы. Батамшада күн бұлтты, жаңбыр жауы ықтимал. Сынап бағанасы күндіз 22, түнде 11 градус. Ал Шалқар ауданда сынап бағанасы күндіз 19 градус көрсетсе, түнде 11 градус. Сізге Ақтөбе қаласында магниттік резонанстық томографиядан өту қажет пе? Ендеше Сенім клиникасына қоңырау шалып жазылыңыздар. Сенім клиникасында білікті дәрігер Тен Сергей Александрович томографиялық зерттеулерді диагностикалауда мол тәжірибеге ие. Барлығын кәсіби түрде түсіндіреді. Қосымша ақпарат алу үшін 41-51-51-8-702-267-43-93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осындай, ертеңгі осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.